ақтөбеде көшедегі жарнама тақтасы құлап үш әйел зардап шекті олар ауруханаға жеткізілген әлия молдағұлова даңғылындағы аялдамалардың бірінде жарнама тақтасын орнату кезінде ол құлап кеткен салдарынан аялдаманың әйнек төбесі сынып сол жерде автобус күтіп тұрғандардың үстіне түскен облыстық полиция департаменті бұл жағдайға байланысты қызмет барысында қауіпсіздік ережелерін сақтамау бабы бойынша іс қозғалғанын хабарлады